Байқоңырда ұшақтар мен тікұшақтар құрастырылуы мүмкін. Арнайы экономикалық аймақ аясында ұсынылатын жобаға Біріккен Араб Әмірліктері мен еуропалық инвесторлар қызығушылық танытып отыр. Сонымен қатар Қызылордада Раушан гүлі плантациялары пайда болады. Агрожобаны нидерландтық кәсіпкерлер жергілікті шаруалармен бірігіп жүзеге асырмақ. Осы және өзге де құны 100 миллиард теңгенің бизнес бастамалары 11-ші халықаралық Байқоңыр Инвест инвестициялық форумында таныстырылды. Қызылорда тұрақты өрлеу инвестициялық ынтымақтастық үшін жаңа мүмкіндіктер атты форумда 14 мемлекеттен келген 300-дей шетелдік және отандық бизнес өкілі жергілікті тауар өндірушілер көрмесімен танысып, аймақтың даму тынысына шолу жасады. Инвест жиында 14 өнеркәсіптік, 9 ауыл шаруашылық және мемлекет пен жекеменшік әріптестік аясындағы 3 жоба бойынша келісім жасалды. Корей елі бұған дейін Қызылордада күріш өсіру, сексеуіл егу және білім беру салалары бойынша бірнеше жобалар жүзеге асырды. Енді бізді ғарыш саласы қызықтырып отыр. Ауыл шаруашылығындағы бай тәжірибемізден бөліскіміз келеді. Қызылордада заманауи жылыжай кешендерін салып, гүл және қызанақ егуді бастаймыз. 2013 жылдан бергі 10 форум нәтижесімен 130 меморандумға қол қойылып, облыс экономикасына 1 триллион теңгеден асам инвестиция тартылған болатын. Ал 11-ші рет ұйымдастырылған пленарлық отырыс мен секциялық жиында Байқоңыр арнайы экономикалық аймақ құрудың перспективалық мүмкіндіктері таныстырылды. Туристік кластер жасау бойынша тиісті жұмыстар жасалынып жатыр. Жергілікті бюджеттен қазір 80 миллионға жуық қаржы бөлініп, техника экономикалық негіздемесі жасалынды. Қазір мемлекеттік сараптамада тұр. Бұл жұмыстар қазіргі күні зерделеуден өтіп, біз Ресей Федерация жағына беруге дайынбыз. Форум қатысушылары үшін Байқоңыр ғарыш айлағына және Қорқыт Ата мемориалдық кешеніне экскурсиялық тур ұйымдастырылды. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы.